армысыздар әңгімелер жинақ каналының оқырмандары араларыңызда 80% пайыз оқырман арнама тіркелмеген екен сондықтан қазақша контентті қолдап 100 мың оқырманға жеткізейікші төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар мен бұл құпияны өзімен бірге көрге алып кетермін деп ойлаған болатынмын алайда біреуге шерімді тарқатпасам ішімде атом бомбасы секілді жарылатын түрім бар білемін мұны оқып біріңіз ұрсып, қарғап сөгесіздер сонда да айтқанды жөн көрдім мен үйдің үлкен қызымын жастайымнан жоқшылықты көріп азабын тартып өстім бір күн қара суға нан батырып жесек бір күндері аштан аш ұйықтаған кезіміз болды әкем мектепте қарауыл анам болса мектептің еденін жуады екеуі де таңнан кешке дейін жұмыста менен кейін екі сіңілім екі бауырым бар анам төрт бауырымды маған аманаттап тастап кетеді өзім небәрі он төрт жастағы қызбын өзге балалар ойын қуып мәз мейрам болып жүргенде мен су тасып от шағып, кір жуып жүруші едім оларға да қызыға да, қуана да қарап тамсанып қойғаннан басқа амалым жоқ болды сол тірліктің бәрін істегенмен қоймай төрт бауырым бірдеңені білдірсе, үнемі мені за еді анам не әкем бірет болсын жарайсың қызым деп басымнан сипап мақтаған емес ешбір адамнан мейірім көрмей жылулық сезінбей өстім кейде бәріне қолымды бір сілтеп өте алыс жаққа қашып кеткім келетін бірақ қайда қалай еш амалсы солай күнім өте берді бір күні кенженім ауырып қалды анам егер дене қызуы көтерілсе парицтамол бер деп дайындап бауырларым дәрлерді алып жеп қоймас үшін жоғары қойып кетті анам кеткен соң інімнің дене қызуы көтеріліп қатты күйіп жана бастады анам айтқандай дәрлер тұрған қорапты алып парицтамол бермек болдым орындыққа мініп дәрі тұрған қорапқа әрең қол жеткізіп тартып жатқанда қораптың жанында тұрған сірке суы маңдайыма тарс етіп түсіп кетті қақпағы дұрыс жабылмаған ба білмеймін бір сәтте көзімді аша алмай бетім ішім бәрі оттай күйе бастады шыдай алар емеспін дереу барып мұздай суды бетіме құя бердім құя бердім көзім кішкене болсын ашылып жалаң аяқ мектепке анама қарай жүгірдім мені көріп бүкіл мектеп қызметкерлері топырлап жиналып қалды анам болса жылап жіберді әкем сұранып бауырларыма бас көз болу үшін үйге кетті мектептегі бірағай ағай көмектесіп көлігімен анам екеумізді ауылдағы кішігірім ауруханаға жеткізіп тастады дәрігер бетіме ішіме бірден келер жақ аздап ашығаны қоя бастады бір параққа бірнеше жақпамайларды жазып анамның қолына ұстатты екеуміз жаяулата үйге қайттық жол бойы адамдардың бірі күліп мазақ етсе бірі аяп жанымыздан өтіп жатты жолай анам дәрханаға соғып әлі жақпамайларды алып шықты үйге кіреберіс бөлмеде қабырғада үлкен айна ілулі үл тұратын аяқ киімімді шешіп басымды көтергенде айнадағы құбыжықты көріп шошып кеттім ол бейне менің өзімнің түрім екеніне сенгім келмеді төбемнен найзағай түскендей күй кештім сол күннен бастап Қотыр бет атандым айнаға қарағым келмейді сыныптастарым өзімен қатарластардың бәрі келеке етіп әр күн сайын үйге жылап қайтушы едім бұрындары үйден қашып мектепке барғанша асықсам енді мектепке бармау үшін түрлі сылтау іздей бастадым дүние көзіме тар көріне бастады айналамдағы адамдардан өзімді оқшаулай бастадым мені жастайымнан жұмысқа салған ата анама деген өкпем қара қазандай болды әр күн сайын неге өмір сонша қатыгез неге біздің жағдайымыз өзгелердікіндей емес неге мен өзге балалар секілді ойнап күліп жүрмеймін неге әке шешем мені еркелетіп жанға жылу сыйлайтын сөздер айтпайды неге деген сұрақтарға жауап таппай ұйқыға кететінмін тіпті ұйықтап жатсам да түрлі түстер көріп шошып оянатынмын не күнім не түнім жайлы тыныш өткен емес балалық шағым бақытқа емес мұңға толы болып өте берді ініне тығылған мақұлықтай өмірім бір қалыпты мәнсіз мағынасыз жалғасын таба берді кейде өмірден түңіліп кететінмін де менен де жағдай нашар адамдарды көз алдыма елестетіп шүкіршілік ететінмін тәубе аяғым қолым бүтін жүре алмайтын көре алмайтын адамдардың барын ойлап тәубеме келуші едім есейе келе өмірім тамырымнан үзілген солып құрғап қалған гүлдей мәнсіз бола берді менімен ешкім достасқысы келмейді бір екі жақын құрбым бар болатын өзгелер оларды қотырбеттің құрбысы деп келеке ете берген соң олармен де достығымыз соңына жетіп жолдарымыз айрылды мына кең дүниеде жападан жалғыз қалғандай күйде жүрдім сегізінші наурыз мерекесінде қыздардың құшағы гүлге толса мен сол кітап толы сөмкемді құшақтап қайтушы едім өзгелер әр мерекені күтіп күн санап жүрсе мен мереке күндердің болмағанын қалаушы едім өйткені айналамдағы адамдардың барлығы сый си сияпатқа бөленгенін көріп жанарым жасқа толып өзімді өзгелерден кем санап мұңайып қалушы едім әр түнде тәңірден маған бақыт бұйыртуын сұрап жалбарынып екі қолымды жайып дұға жасаушы едім Жахандағы жан баласынан мейірім махаббат сезінбеген соң өзімде тас жүрек қатыгез жанға айналдым мектеп бітіріп жетсем де мені сүйер қасымнан табылар бірде бір ер азаматты кездестіре алмадым әрине ішкі жан дүниесінде емес сыртқы сұлулыққа мән беретін мына заманда маған кім қарайды дейсіз тең теңімен тезек қабымен дегендей өзім секілді жалғыздықтың дәмін тартқан әке шешесінен ерте айырылып қиындықпен күресіп өскен ауылдағы асқар есімді жігіт танысуға ұсыныс білдіріп қырыңдай бастады құдайдың қалауы осы болар әрі мені жағдайы менімен ұқсас адам ғана түсіне алар деген сеніммен асқарға тұрмысқа шықтым бетінде тыртығы бар жұрт айтқандай өзім секілді қотырбет болса да жүрегінде мейірімі иманы бар жолдасымнан жылулық сезініп өмірге деген көз қарасым астап өзгере бастады асқардың асқат есімді жалғыз ағасы бар үшеуміз бірге тұра бастадық екеуі бір анадан туғанмен мүлдем бөлек екі әлемнің адамы жолдасым еңбек сүйгіш кез келген жұмыстан қашпайтын бір түйір нанын адал еңбекпен табатын жан ал қайнағамның жүрісі түсініксіз не жұмыс істейтінін білмеймін әйтеуір күнде түрлі киім киіп әтірді сеуіп үйден шығып кетеді түн ортасында үйге боянған сыланған бір әйелдерді ертіп келеді ертеңіне түске таяу әлгі әйелдер жуынып шайынып артын жинамай кете береді бір үйдің тұрғындары деген аты болмаса екеуінің басы еш уақытта дастархан басында қосылған емес көп көрген үйренеді көп білген сый көреді демекші бұл жағдайда етім үйрене бастады баяғыда атам үнем айтып жүруші еді адам болам десең арыңды ақшаға сатпа деп қазір сол ақшаға сатылмайтын дүниенің өзі қалмаған секілді ақша адамға не істетпейді шіркін сол ақшаны алғанша қайын әлгі тұтынушыларына балын тамызып ұйқастырып сөздің сәнін келтіре отырып неше түрлі мақтауларды жауғызады сол сөздерді туған бауырына айтуға аузы бармасы анық ақша жүрген жерде ұялу қысылу деген сезімінің болмасы белгілері баршаңызға анық қой кейде ана елдің даусын естігенде айдалада жүрген мына мен ұяттан өртене жаздап екі бетім алмадай болып қызарып әйел болып туғаныма өкініп кететінмін амал жоқ бұл дауыстарға жолдасым өзімізге үй тұрғызып біткенше шыдауға мәжбүрмін тіпті болмаған жағдайда бөлек пәтер жалдап көрдік бірақ жолдасының табысы пәтер ақы азық түліктен артылмай үйдің құрылысына ақша жинай алмаған соң мәжбүрлі кейде жын қайта көшіп келдік көбірек табыс тауып, үйді ертерек бітіріп бөлек шығу үшін асқар күн түн демей тыным таппай жұмыс істеп жүрді мен де жұмысқа шығып көрдім бірақ адамдардың көз қарасы, түрлі пікірлерді көтере алмай жылап сықтап жүргенімді көріп асқар үйде отырғызып қойды бәленің бәрі де осы кезден басталды жолдасым біздің болашағымыз үшін тыным таппай шаршап шалдығып жүрсе мен сорлы оны түсінбеген екенмін әуестік пе әлде ессіздік пе қайын ағамның қызметіне риза болып шаттықтан дауыстары жарқын шыққан әйелдерге еліктеп маған көңіл бөлуге уақыты жоқ жолдасыма ренжіп сондағы демалатын бір екі сағат уақытын ұрыс керіспен өткізіп маза бермей қоятынмын алғашында дыбысын естем жыным ұстап ашудан жарылардай болатын әйелдердің дауысы ендігі кездері құлағыма майдай жағып ақылсыздыққа бой алдырып нәпсімді арым ақылым тежей алмай өзімді солардың орында сезінгім келе бастады құдайдан безген сорлы бейбақтар деп атап жүрген әйелдердің тізіміне өзімнің қалай кіріп кеткенімді түсіне алмай қалдым қайнағамды көрсем делебем қосып құмар қысып ақылынан айылған адамдай өз іс әрекетімді тізгіндей алмай беймәлім күйге еніп тұла бойым балқып шекемнен терім сорғалап кете беретін күнге жеттім ағаң секілді кішкене мақтау сөз айтсаң болмай ма ағаң секілді ағаң секілді деп нағыз жанашыр ер азаматымды ессіз ер емес ез ағасымен салыстырып күндіз түні жеп өзімнің ақмақтығымды түсіне алмай жүрген күндерім есіме түссе өз өзімді қамшымен осып осып жібергім келеді барды бағаламай есі кеткен ессіздерге еліктеймін деп өз ақыл есімнің қайда кеткенін ұғына алмай қалдым бұл не арбау ма? әлде өзімнің көрсе қызар нәпсімнің жеңістігі ме әйтеуір жолдасым жоқ болса бөлмеге тығылған мына мен ендігі кезекте ол жоқ болса етек жеңімді қысқартып қайнағамның көзіне түсу үшін әбігерге түсетін болдым кейде тіпті оның үйге келмегенін қалаған кезімде болады жындының сандырағы келеді деп жолдасым біреудің жүгін артып екі күнге басқа қалаға сапарға кетті сол кезде ессіз адамдай қуандым ау шіркін оның келмесін біліп нәпсімнен бір жолға жеңіліс тауып арым ақылым бәрі де бір демде жоқ болды Есілдердім, әлгі бақытқа шаттыққа бөленген әйелдердің орнында бір сәт болып қайнағамның құшағында болу болды еш уақытта мені жалғыз қалдырмау үшін өзге қалаға іссапармен бармайтын жолдасымды менің пейілімді байқап шайтан алып кетті білмеймін әйтеуір арам ниетімді жүзеге асыруға барынша тырыстым сол екі күн менің өмірімдегі орны толмас қателікке бой алдырып ақылымнан адасып өз өзімді жек көруіме себепкер болған күн өкінгеннен не пайда өткенім қайта келіп қателігімді түзей алмасам тана көзін сүзбесе бұқа жібін үзбейді дегендей өзім жылтаңдап қайнағама көз түзіп алдынан әрі бері қалауымды іс қимылыммен білдіргендей болып кесе көлеңдеген өте бердім ол да мені көп қинаған жоқ бұл істің маманына айналған қайнағам мені бірден түсіне қойды жуынатын бөлмеге кіріп есікті ашық қалдырғанымды байқаған қайнағам артымнан еріп кіріп бірден беріле кетпей аздап назданып үн қаттым мұныңыз не шығыңыз бөлмеден қойшы келінжан сенің кексегенің осы емес пе ендеше неге тартынасың кәне кел не айтып тұрсыз кетіңіз сенің өтірік айтып тұрғаның көзіңнен ақ көрініп тұр қысылма кәне жақында жоқ өтінемін кетіңіз тәнің неткен сұлуы еді тұла бойыңда бір мін жоқ кәне келші деді осындай адамды баурап алатын жылы сөздермен мені одан әрі ақыл есімнен айыра түсті Қайнағамның құшағына құлай кеткенім есімде одан кері ес жиғанымда бәрі кешеді. еді не бүлдіргенімді өзім сол кезде бір ақ ұқтым Қайнағам өз ісін бітірді де қайрылып артына бұрылып бөлмеден шығып кетті сіз не істедіңіз біз не бүлдірдік мен не істесем де бәрі сенің қалауың болды менің жазығым не өзің емес пе осыны қалаған иә yeah, ол кісінің сөзінің жаны бар өзім ғой осылай болуын қалаған бір адамдар қызықпыз ғой өзіміз кінәлі бола тұра біреуден айыптауға дайын тұрамыз ешқашан кінәні өзімізден іздемейміз бұрындары айнаға тек бетімдегі күйіктен қалған дақтар мен тыртықтар үшін қараудан қашушы едім сол күні үлкен айнаның алдында өз өзімнен бетпе кеп келіп тілдестім сен кімсің қандай адамсың өзі нәпсіңді жеңе алмай осындай лас әрекетке барғаның қалай бұрындары жақсылық сұраушы едің ғой оның жанарына сені сүйген мөлдір таза көздеріне қалай тіке қарайсың оның құшағында жатып осы әрекетің үшін алмайсың ба неге саған не жетпеді кеше ғана арсыз тексіз надан санап жүрген әйелдерден сенің айырмашылығың қалды ма айтшы осы сұрақтауға жауап бере аласың ба жоқ сен бұл әрекетіңді ақтай алмайсың енді сол бір сәттік ләззат үшін өміріңнің соңына дейін өз ар ұятыңмен күресіп өтуге мәжбүрсің айнадағы өз бейнемнен жиркендім айнаны қиратып майдалап сындырдым айналам ойпан тойпаны шығып құтырған мақылық айналдым үстімнен екі сағат бойы мұздай суды құйып жуынып шайынсам да өзімді лас харам сезіне бастадым өз өзімді жек көріп жиіркене бастадым өзімнің денемді тырнағам және осып шашымды жылғанымды бір екі сағат өтіп тынышталған соң ғана байқадым денемнің бәрін жарақаттап тастаған екенмін бірақ ол жарақаттың ауырғаны жан азабымның қасында түкке тұрғысыз еді неге ол әрекетке барғанымды өзім түсіне алар жан жолдасымның маған айтқан әрбір жылы лебіздері есіме түсіп жан азабы одан әрі өзегімді өртей түсті өзімді өлтіруге оқталдым бірақ қолымнан келмеді ол келсе оған қай қараймын екі күн бойы төсектен тұрмай жолдасымның әрбір қылығын еске алып маған деген махаббатын сезініп жылумен болдым әттең осы сезімді қателікке бой алдырмай тұрып ұқсам ғой шіркін тек жолдасымның ғана емес ата анам бауырларымның да жақсы тұстарын еске алдым адам өзі нені қаласа соны көреді деуші еді мен тек олардың ұрысып жекірген сөздерін естіп жаман тұстарын ғана елеп жүрген екенмін олардың бойынан тек жаманшылықты іздеп тұратынымды кеш түсіндім сол қателік маған үлкен сабақ болды жолдасым келер кезде орнымнан тұрып жарақаттарымды жақпамаймен бүркеп өзімді ретке келдіріп, сүйікті асын дайындап күтіп алдым есіктен кіріп қарсы алып көрінген бойда мойынан қышақтап, құлағының түбіне шын жүрегіммен кешірші мені дегенімді оның көздері оттай жанып не болғанын түсіне алмай сасқалақтап қалды бір емес себебін айта алмай жүз мәрте кешірім сұраған болармын аузымнан басқа сөз шықпай өңешімді бір нәрсе тығылып дем жетіспей жүрегім қысыла бастады әрең дегенде есімді жиып қалтырап дірілдеген қолдарыммен ас ауқатын бердім түн уақыты келіп сағынышын білдіріп денеме қолы тигенде көзімнен жас су бұрқақтай атыла кетті ол қанша рет сұрақтың астын алса да еш жауап бере алмадым не айтар едім сол күйі жабулы қазан жабулы күйінше қалды әр түнде ол жаныма жақындағанда сол бір жиіркенішті түн көз алдыма елестеп өзімді жек көріп кетемін бірнеше минуттық қателігім өмірімнің соңына дейін жететін сабақ болды мені қоғамнан алыстатқан өзгелер емес өзім екенмін ел жұрт күлсе болды өзімді қапасқа тығып алып шықпай жатушы едім ел айтса не болыпты ит еді керуен көшеді деушеді мен сол иттердің үргенінен қорқып керуенімді бір қуыста қалдырып қойған секілдімін олар келеке етіп күлгені үшін өзімді көп дүниеден оқшаулап бар қызықтан құр қалып соны сылтауратып жұмыс істемей үйде жатып алып абай атамыз айтқандай қарнымның тоқтығы жұмысымның жоқтығымнан шайтанның арбауына түсіп қалғаным үшін өзімді жек көремін адамдардың бәрі бірдей емес екенін түсіне алмаппын менен де жағдайы мүшкіл жандар біреулер арбамен жүріп жұмыс істеуде қолы жоқ жандар да өз кәсібін жасап жүргенін көргенде аяқ қолым бүтін бола болмашы бетіндегі тыртықты желеулетіп жұмыс істемегенім үшін өз өзімді жек көремін өзімнің мінез құлқымды ой елегінен өткізбей үнемі өзгелерді айыптап біреуді кінәлайтыным үшін өз өзімді жек көремін бізді аш үшін күндіз тыным таппаған әке шешемді жазғырғаным үшін өз өзімді жек көремін бұрындары менен де жағдайы жаман адамдар барын біліп өзімді сол жандармен салыстыра отырып тәубеме келіп шүкіршілік айтып жүруші едім енді бұның бәрін ұмытыппын бұн ғой ақыл мен иманымды бойымнан жойып нәпсімнің құмарлықтың құрбанына айналған үшін өз өзімді жек көрдім қанша тырыссам да бұл сезімнен құтыла алмадым ал қайнағама келер болсақ ол кісі әлі де бізбен бірге тұрады дәрмені құрып бетін әжім база бастағанда жұмысы тоқырауға шырап тұтынушыларынан айырылып не бала жоқ не әйел жоқ есінен адасып шын ұмытты ма бір жаратушыға ғана аян өткенін ұмытып есінен алжасып бір бөлмеде қамалып қу тізесін құшақтап өмір сүріп жүр сіздерге айтарым өмір бойы мен секілді өз өзіңізді жек көріп ар азабымен күресіп өтпес үшін әрбір істі жасар алдында тереңірек ойланыңыз адамнан жасырғанымды бір жаратушыдан жасыра алмасым анық және де жаратушы алдында жауапқа тартылатынымды жақсы білемін Сізде естен шығармаңыз қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және достар осылай менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар плейсти бөлімінде өте көптеген пайдалы видеолар ұлағатты нақыл сөздер аудиокітаптар қолөнер рецепттер бар одан бөлек қазақша әңгімелер жинағы бар осы жерден өзіңізге қысықты қазақша әңгімелер жинағын тыңдасаңыздар болады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар барлықтарыңызға мың алғыс